Экономиканы білікті кадрлармен қамтамасыз ету ең өзекті міндет деп атап өтті президент Қасым Жомарт Тоқаев өз жолдауында. Ең алдымен салалық мамандардың тапшылығын еңсеру керек. Мемлекет басшысының бастамасына қатысты Қарағанды техникалық университетінің проректоры Абай Қалықов өз ойын жеткізді. Елдің бәсекеге қабілетті экономикасы мен үдемелі үлгеруінің қалыптастыру үшін жұмысшылар мен түрлі сала мамандарының беделін арттыру қажет. Бүгін жас мамандарға ерекше көңіл бөлінеді деп атап өтті Әбілқас Сағынов атындағы Қарағанды техникалық университетінің проректоры Абай Қалықов. Президент поднимает статус. Президент еңбек адамы мәртебесін көтерді. Еңбек адамы деген кім? Бұл инженер, геолог, кен орнын әзірлеуші ғалым. Біз техникалық университет ретінде және Қазақстанның жоғары оқу орындары президент үкімет ғылым және жоғары білім министрлігі тарапынан үлкен қамқорлықты көріп отырмыз. Себебі биылғы жылы гранттар саны артып келеді. Егер біз университет туралы айтатын болсақ, онда биыл техникалық мамандықтарға 1/2 астам грант алдық. Жақында тағы 84 грант алды. Яғни бұл дегеніміз мемлекет бізде осы техникалық кадрлердің болуын қамтамасыз етіп отыр.